Той болсын. Бүгін мықтының мықтысы келгеніне қуаныштымыз. Алла разы болсын барлықтарыңызға, осыны ұйымдастырған бауырларымызға және осыған тілекші болған ауылымыздан тек берекелі берекелі күндер кетпесін. Жақсылықта ғана жүріңіздер. Әмин. Аллаһу. Микро қоя тұр, микро қоя тұр. Миллионға коттедждер деп қой. Дарбыздар тұр блендерде деп микрофонды бер миллионға. Енді осы ағамыздың жолын қуып келе інілер ретінде осы көпшіліктен баталайық деп, Құдай қаласа, ақпан айында көкпар береміз осы Арыс өңірінде, өзіміздің елде. Арыс қаласындағы Көмекбай атшабарында ақпан айының 9-шы жұлдызы күні осы міне өнерге елеусіз қадам басып, алаңсыз қадам басып келе жатқан азаматтар міне. Миллионның команда інілеріміз бүгінді көкпар береді, құрметті. Бізде тойлар көп, Мерина. Бұл жердегі айтқан дұға тілектер қабыл болсын, тек жақсы өтеді, Алла нәсіп етсін. Миллион коттедждер Дарбыздар тұр блендерде деп микрофонды бер миллионға. Бойбес правила, осы Қазақстан бойбес правиласының президенті Қуаныш аға, келіңіз. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Бүгінгі беделі бес атаныға жіп болатын Бесбаевтар әулетіндегі қуаныш құтты болсын. Сен жетіспей тұрасың, жансыз қалсаң, сен жетіспей тұрасың, бір ортаға барсаң, неге тәйсің маған жүрегім қалса, бір жетісің балама сен жанды болсаң, бір жетісің. Отырар ауданындағы Уәлихан ағамыздың құрметті азаматы, Уәлихан ағамыздың Басқара есімді сәйгүлігіменен Келес ауданындағы Бердіқұл ақсақалдың немересі, Оразалы палуан ағамыздың баласы Айнабек палуан салыпты. Ер жігіт отыр енді. Көтер. Ер жігіт красавчик. Ер жігіт жалаңбозға тиді серке. Түлкібастың түлегі. Ер жігіт жалаңбозға тиді серке. Бәрекелді, отыра бер ер жігіт, шалқайып отыр енді келтіріп. Ер жігіт аяқты келтіріп, бас енді Құдай қаласа. Міне бүгінгі тойға арнайы сауын тігіп отқан. Келе жатыр, атақты Қошқар палуанның тақымында келе жатыр көкпар. Қошқар жан меккен бол. Қошқар жан меккен бол. Енді бұл Қошқардың да енді қошқары көп. Бұл енді бөлек қошқар бұл. Қошқар жан меккен бол. Қара төбел ат астында, астында тор төбел ат, Арғын Болат ағамыздың атауы деп тұрмыз. Шағылмасақ солай болу керек. Арғын Болат ағамыздың тор аты ма деп тұрмыз. Бір бәйтерек пе деймін, басын бір көрсетші бер. О, бәйтерек, бәйтерек, міне. Бәйтерек. Әнуар қажы ақсақалдың бәйтерегі ме қалай қалай көкпар? Темірхан Айтбаев, Қошқар палуанның тақымында келе жатыр көкпар. Саркілеп тастағанда Қошқар жанында өз. Меккен бол, ие бол, қаттырақ сал енді. Тердің Қошқар қайтып енді. Енді оған ажыратсаң жағылмаймыз ау. Қошқар жан. Ай, бай, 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 өттің ау, қайтып Қошқар меккен бол. Астында бәйтерек. Бәйтерек. Сайрам ауданынан келген Қалдарбек қажы ақсақалдың, Сайрам ауданынан келген Қалдарбек қажы ақсақалдың Байтөбел атты сәйгүлігіменен Хайтауын Нұрғали қажы көкеміздің баласы, Келес ауданының түлегі Жаманғали палуан салды. Тілле палуан әкеле беріңіз. Aman, бәрекелді. Әділетжан атыңыз қайда? Кел атты хабарлайық айналайын. О, мына Қарабатыр Жандос мырзаның, Жандос мырзаның аты. Аты аты Трон. Бәрекелді мына. Әділет Мамыт шабандоз салды. Сәбден, Сәбден. Рас Ислам ба деген. Рас Ислам, Рас Ислам. Рас Ислам деген. Hareketlerinizi жасаңыздар, шабандоздар. Көкпар кермеде. Көкпар кермеде. Міне көкпардың төресі керме, әннің төресі терме деген өзі міне. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, міне. Әрекеттеріңізді жасаңыздар. Асланбек. Жасаңыздар. Көкпар сол тағымдағы міне қызыл форма киген міне бір азаматта. Міне Нұржігіт пен Аслан. Жоғарғы мәре көтеріліп келе жатыр. Міне құрмет көкпар көтеріліп келе жатыр. Баратыр десең. Ақыры 2 миллион бару келу. Ақыры 2 миллион теңге бару келу. Қалды. Көтеріп айтсын. Болды, болды. Болды, болды. Кешірім сұраймыз. Сәл ұмытып қалдық, енді дронсыз хабарлап. Ғалымжан шабандозға тиді. Ғалымжан Мырзабаев. Ғалымжан Мырзабаев. Мына Шайхан қажы көкеміздің құрметті сәйгүлігіне тиді серке. Ғалымжан Мырзабаев.